Қайырлы күн. Біз бүгін шежірелі құлақ күй жобасының 5-ші эпизоды күй тарихи жат талқысын өткіземіз. Бүгін талқыға қатысушы эксперттерді таныстырып өтейін. Рүстем Нұркенов күйші, күй танушы, зерттеуші, музыка танушы. Зира Наурызбаева мәдениет танушы, жазушы. Еркін Стамшалов тарихшы, осы қуғын-сүргін тақырыбын зерттеуші ғалымыз. Айтолқын Тоқтаған күйші, күй танушы, музыка танушы. Енді талқымыздың бірінші сұрағын Зира апай сізге қойғалы отырмын. Жалпы біздің қазақтың мына домбыра, қобыз аспаптарының шығу аңыздарына келетін болсақ, бұл көбінесе жаңағы табиғатқа байланысты, бір желдің үлдеген дыбысы деген сияқты, немесе мифологияларға келетін болсақ, біздің адамдар, ежелгі адамдарымыз, бұл табиғатпен бір тұтас бір жүйе болып саналатын. Бірақ кейін советтік жүйеде керісінше адам ол жеке, ал табиғат біз бағындыруымыз керек бір нысанға айналған сияқты. Бұл осындай бір қақтығыс совет үкіметі орнағаннан кейін пайда болды. Осы қақтығыс жалпы адамдардың мінез құлқына, музыканы түсінуіне, жалпы күй өнеріне қалай әсер етті деп ойлайсыз? Ойбай, бұл сұрақтардың терең екен деп. Біріншіден мынау табиғатқа еліктеп музыка шығару, ол музыканың төменгі саты болып саналады. Европа музыка тануда звукоподражательный күй дейді ғой. Сол үшін көп кезде біздің осы қазақтың музыка осындай дегенде оның өзі кемсіту болып саналады. Ал біздің музыка шынымен көп кезде құстардың, аңдардың дауыстарын келтіреді, бірақ біз оны басқаша түсінуіміз керек. Ол жай ғана дыбыстарға еліктеу емес, табиғи дыбыстарға. Бұл жерде біріншіден сондай дыбыстар арқылы сезім беру. Өйткені мысалы қобыз қалай шығарылды, аққуға ұқсатып шығарылды дейміз. Бірақ бұл жерде жай ғана аққудың қимылын, қағысын, ұшуын, дауысын келтіру емес. Ол білеміз Қорқыт туралы аңызда жұп аққулар жүзеді айдын көлде. Біреуін аңшы атып тастайды, екіншісі қайырғаннан өліп қалады да. Сонда бұл жерде махаббат пен қайғы тақырып. Қобыз бұл жерде ол жай ғана аққуды көрсету емес, ол осындай сезімдерді беру. Және де біздің ата-бабаларымыз табиғатқа жақындығы сондай, олар кәдімгідей мынау табиғатты өзімен тең санап, оның да сезімдері бар. Оларды адамға ұқсатып антропоморфизм дейді ғой. Сөйткенде олар жай ғана былай аңдарға, құстарға адамның сезімдерін телімеді. Ол шынымен оларды терең түсінді. Мен арасында биологиядан да зерттеулерді оқимын. Этология дейді, ол аңдардың, жалпы тіршілік иелерінің behavior, мінез құлқын зерттейтін биологияның бір саласы. Сонда қатты таңқаламда қалай біздің ата-бабаларымыз терең түсінгенде, Сеттон Томпсон айтқандай, аңшылар ең жақсы табиғатты ең жақсы білетін және де сүйетін адамдар, парадокс, ол аңшы. Сол біздің ата-бабаларымыз өне бойы табиғат аясында болғаннан кейін өте терең білген және сезген ғой. Соның бәрін де музыка арқылы шығарды. Ал әрине совет заманда жалпы бұл жерде табиғатқа көзқарас өзгергендіктен емес, мен ойлаймын сол 20-шы жылдардың соңында, 30-шы жылдардың басында жалпы біздің музыкамызды фольклор дегенде, фольклор ол халық музыка деген сөз, ол жай ғана анау ғұрып, әдет кезінде қолданатын өте қарабайыр музыка ғой. Сол кездің, сол шешімнің өзі осылай біздің дәстүрлі музыкамызға көзқарас түбегейлі өзгерткен ғой. Көрдіңіз ба? Өйткені одан бұрынғы зерттеушілер кәдімгідей бұл қандай терең музыка деп жатты.
ал фольклор болғаннан кейін фольклор ол композиторларға шикізат деп солай қабылданады ғой. Сол қалай табиғат, мысалы, ол табиғат шикізат адамға, иә, модерн қоғамда, өндірістік промышленный қоғамда. Сол сияқты қазақтың дәстүрлі музыка ол да табиғатпен бірдей құбылыс, ол шикізатқа айналды. Ең өкініштісі сол. Менің бір құрбым бар, Раушан Жұманиязова, музыкатанушы, сол айтады, қарап тұрсам, сол кезде, мысалы, ағылшындар Индия бодан болған ғой, Англия отарлады Үндістанды. Бірақ ағылшын музыканттар, олар өздерін музыка дамуында, олар бір тығырыққа тірелген сезді да, сонда олар үнді музыканы зерттеп, содан бір музыкамызды, Англия музыкасын тығырықтан алып шығатын жол іздеген ғой. Тәсілдерді, ұғымдарды алды үнді музыкадан. А бізде дейді керісінше. Біздің дәстүрлі музыкамызды өшірді. Көрдің ба? Оның ерекшеліктерін бәрін өшіріп, мынандай фольклор кубик ретінде жасап тастады, күрделі құбылысты. Сонда дейді, Совет одағының миы жетпеген ғой. Біздің музыканың, басқа халықтардың музыкасының, дәстүрлі музыка дамыған, егерде дамыған музыкасы болса, соны терең зерттеп, ары қарай дамыту, соны пайдалану, ондай болмады Совет одағында. Өйткені идеологиялық мынандай қарабайыр көзқарас болды. Еркін, осы сұрақты сізге де қойсам, ары қарай жалғастырып, сіз не айта алар едіңіз? Мысалы, өйткені біздің ұлттық музыка ол бары бір архаикаға айналып кеткен сияқты болды да, ал бірақ советтік жүйе ол бірден нөлден бастау керек болған, иә? Бұл енді өзі 20 ғасырдағы кеңестік жүйенің алдына қойылған идеологиялық бір мақсаттарының біреуі жаңа адам жасау ғой, кеңестік үлгідегі адам жасау. Оның мәдениет тұлғасы, әлеуметтік келбеті, оның талғамы барлығы бір арналарға салынды. Яғни цензура, тоталитарлық, классикалық тоталитарлық қоғамға тән шектеулер онда да орын алды. Сол себептен ол шектеулерге сыймайтын, қалыпқа сыймайтынның барлығы ол түсініксіз. Бұл енді негізі ол бастау көздері, жалпы ол кеңестік кезеңнен де бұрын патшалық кезеңдегі метрополия отар қарым-қатынастарынан қалыптасқан нәрселер. Көзге ілмеушілік, басқа мысалға үйрете қою, жаңағы жақсы жаққа жеткізу деген сияқты. Сол себептен бұның барлығы мәдениеттегі осындай бүгінгі талқыланып отырған мына күйшілер сияқты, өнерпаздар, жаңағы әңгіменің басында сондай мысалға аңшылар, мына еркіндік сүйетін, бұл сондай бір бұйығылық қалып кетті. Бұл енді мына биология ғылымынан бізге енген бір термин бар, аман қалу стратегиясы деген. 20 ғасырдағы катаклизмдер, әсіресе саяси репрессия ешқандай әлемдік тарихта аналогы жоқ мұның жүргізілген. Бұдан ешкім аман қалған жоқ. Бұрын біз енді бірінші комиссия кезінде 90-шы жылдары зиялыларды ғана ақтап алдық. Мына биылғы осы бір 2 жылға комиссия аяқталғанда 12 категория анықталды. Әлеуметтік категория қуғын сүргінге ұшырағандардың. Оның ішінде жаңағы молдалар бар, оның ішінде соғыс тұтқандары бар, оның ішінде шаруалар бар, олардың өздері де. Осының барлықтары айланып келген кезде, оның арасында әлсін жүріп тұратын ашаршылық, үш үлкен ашаршылық, 1917-18, 1921-23, 1932-33 жылдардағы ашаршылықтар, 45-46 жылдардың, 46-47 жылдарды айтып жатыр, қазір сондай деректер шығып жатыр. Бұл ашаршылықтардың барлығы есінен адамдардың демографиялық апат бір жағынан, өзінің шыққан тегі. Бұл ағыз жаңағы біз айтқан бұйығылықтың көкесі, жаңағы аман қалу үшін не қылды? Мамандықтар ауыстырылды. Мысалға бір детальдар бар, тарихи кездеседі. Кәдімгі Ақтөбе облысында Байғанин ауданында Нұрлепес деген кісі, ол молда кісі, ишан, ол кезде өте сондай танымал, мамандығын ауыстырып жаңағы неге темір жол колледжіне, ол кездегі техникум ғой, соған барып оқуға түседі.
сол арқылы жаңағы емші ретінде кейін нелерде елдің арасында қалады. Дінге рұқсат жоқ, 1928 жылдан басталған жаңағы нәрседен кейін. Осындай нәрселердің барлықтары, оның барлықтарының бұрынғы өмірлеріне назар аударылды ғой. Революцияға дейін кім болды? Ата тегі кім болды? Олар болыстардың қасында жүрді ме? Патшадан жаңағы ескі биліктен алды ма? Мысалы 1928 жылға Кампеске ойлайды ғой, ірі байларды тәркілеу. Бір категориясы тек бұрынғы режимге қызмет еткендер деген. Малы болмаса да барлығы, мысалы Алашорданың, батыс Алашорданың үлкен қайраткерлері осы Жетісу өңіріне жер аударылып, мал мүлкі тәркіленіп келді. Ғалымдар, олар өнерпаздар, ол кім екеніне қаралған жоқ, бұл әлеуметтік жағынан қарастырылды. Сондықтан да бір иезуиттік дейміз ба, бір нәрсемен осыны аяқтайын. Мысалға 1930 жыл 31 жылдары Қазақстаннан мына көрші Қырғызстанға 500 мың деп айтады қазіргі деректерде, қазақтар аштық босқындары барды. Олар ой жаққа барды, олардың Абдрахманов деген, Юсуф Абдрахманов деген қырғыздың үлкен сол кездегі халық комиссарлар кеңесінің төрағасының күнделіктері сақталған. Бишкектің қасында тағы бір аш қазақтардың Бишкегі қалыптасты дейді, бір қала кетті дейді. Енді сол кездегі жаңағы бұқаралық ақпарат құралдарын алып қарасақ, бір ауыз сөз жоқ. Анандай үлкен катаклизм, қала екі есеге көбейіп отыр, көше толған аш қазақтар, бірақ ешқандай әңгіме жоқ. Ішінара ғана бір нелер болмаса, мына кісі соны күнделіктеріне жазған. Тағы бір не келді, бұл қалай болды, кеше ғана қағанақ, қарқ, сағанақ, сарқ, қырғызды жалпы не жағынан, әлеуметтік жағынан жоғары қазақ бұл күйге қалай түсті, неге болар мұнда келіп жатыр деген сұрақтар болды. Сонда сол көп деген балаларды аш балалар әкелері тастайды, жаңағы балалар үйлері көп не қылады. Сонда бір хаттар оқыдым жаңағы тақырыпқа байланысты. Енді дейді, бұлардың әкелерінің бәрі өліп қалды ғой дейді, олар байлар болатын дейді. Енді ресми адамдар, аттары бар, фамилиялары бар, жаңағы партиялық қызметкерлер. Енді біз бұларды балалар үйлеріндегі бағдарламалардың бәрін тастай қылып, жаңа коммунарлар жасап шығаруымыз керек дейді. Яғни олардың әке-шешелерін. Сонда осы жағдайдың өзі жаңағы әйтеуір жаңағы жаңа адам құрылысы, бұрынғы тарихымен, өзінің өткен кезеңдерін, жаңағы генеалогиялық байланыстарымен, басқа да нәрселермен бұрынғыдан бөлек жаңа адам жасап шығару талабына сәйкес келмейтіндердің барлығы осы қатаң сондай шектеуге, қуғын-сүргінге ұшырады. Енді тарихқа келетін болсақ, бүгінгі тақырыбымыздың өзі күй тарихи жат. Біз осы бағдарламаның түсіріміне барған кезде Айтолқын, сіз Астанада бізге Сейтектің 16 жыл күйін орындап бергенсіз. Сол кезде біздің командамыздың ішінде тіпті күйге қатысы жоқ адамдар да болды енді. Бірақ бәріміз сіз күй тартқан кезде бір уақытта кеңістікте жоғалып кетіп, біз ерекше бір күйге түстік. Содан кейін түсірілім аяқталды, үнсіз қалдық та бір-бірімізбен сөйлесек, бұндай күй бәріміздің басымызда болған екен. Бұл транс жағдай, бір ерекше бір жағдай, қалай мұны түсінуге болады? Бір музыканың біздің бір нейро байланыстарды қозғап жіберіп, жаңағы бір ортақ күйге әкелу ме, әлде жаңағы біздің шынында да бір санамыздағы бір жаттың оянуы ма, қалай түсіндіруге болады бұны? Музыка танушы ретінде айта аласыз ба осыны? Жалпы тарихи жаттың оянуы мүмкін ба күй арқылы? Әрине оянуы мүмкін. Себебі күй ол жай ғана тарихи бір ақпарат беруші құрал ғана емес. Сонымен қатар ең біріншіден эмоцияны береді. Яғни күй деген енді көңіл күй ғой, адамның көңіл күйі. Күйші сол күйді шығарғанда не сезінді, осы оқиғаға байланысты халықтың хал жағдайы, сезімдері, қайғысы сол күйге музыкалық код сияқты тыңдарман тыңдағанда оны сезіну әбден мүмкін. Бірақ барлығы сезінеді деп ойламаймын. Бұл жерде тыңдарманның өзінің бір ой түйсігі, өмір тәжірибесі, қызығушылық маңызды деп ойлаймын. Өйткені әр тыңдарман бірдей қабылдамайды ғой. Ол автоматты түрде сіздің ішкі түйсігіңізді оятады деген кепілдік жоқ. Бірақ егер тыңдарман шынымен
бір ден қойып тыңдаса, ол ішкі мына түп санасындағы жалпы міндетті түрде сезімдерді оятады, соған түрткі болады. Сол себепті күй сол жағынан өте маңызды. Бұл құр тарих емес, оқиға емес, міндетті түрде ата бабамыздың сезімдері беріледі. Бекер айтпайды ғой, мұңдасы, серігі деп халықтың. Сол жағынан маңызды күй. Жалпы біздің қоғамда қазір бір дерт бар. Кез келген музыканы бір әуен ретінде қабылдау. Әрине ол, мысалы мен ойымша, ол африкалық музыка болсын, батыс музыкасы болсын, шығыс музыкасы болсын, өзінің айтар ойы бар. Халыққа сол өзінің заманына берер бір философиялық көзқарасы бар. Мысалы, ал біздің домбыра күйде өкінішке орай 70-80 жылда бізде сахна мәдениетін тәрбиелегеннен кейін сол бір орындаушы мен көрерменнің арасындағы бір байланысты жоғалтып тастады. Сондықтан біз бір адам күй тартса сахнада тек қана сол бір шығарма ретінде ғана қараймыз. Ал мысалы бір кішкентай бір кеңістікте ғана күй тартылса, сол мысалы кезіндегі киіз үйдегі сияқты форматта, ол кезде ол күйдің бір ішкі әлеміне ену оп-оңай. Ол мысалы тек қана сол сетектің күйі емес, сол кез келген күй ең басты ғана бір ең басты тек қана сол күйші соны жеткізе білу керек. Мысалы, және Айтолқын жақсы айтып отыр, ол мысалы біздің қазір көрермендер ондайға дайындалмаған деп. Бірақ та мен тағы да айтқым келеді, ол тек қана көрермен емес, ол біздің де орындаушылық шеберлігімізге байланысты. Мысалы, Айтолқын сол күйді шерткенде сіздер мысалы әсер алдыңыздар. Ал мысалы мен шертетін болсам ол күйді, ондайға сіздер ондай дәрежеге жетесіздер ме, жетпейсіздер ме, ол енді екіталай. Сондықтан біз күйді қазір осы көрермендерге айтқым келеді, біз күйді тек қана бір музыкалық шығарма емес, кәдімгі бір айтар ойы бар үлкен бір әңгіме ретінде қабылдасақ. Мен тағы да айтайын деген нәрсем, біз көп кезде адам қазақ ден қойып күй тыңдаса, ол міндетті түрде оғады бір нәрсені, бір күйге түседі дейді. Оғым бар бізде. Бірақ мен ойлаймын, бұл күмәнді нәрсе да, өйткені ол қаны мен биологиялық деңгейде күй түсіну бар ма жоқ па, ол үлкен сұрақ. Ол биологияның сұрағы, былайша айтқанда. Біздің мысалы ұрпақ концертке бармаса да, фон үйде, әрбір үйде қазақ радио қосылы болды, фон ретінде қазақ музыкасы берілді. Ильяс Жақанов сияқты қазақ радионы музыкалық редакцияны басқарған адамдардың арқасында осы фон болды. Қазіргі мынау 40-тың шамасындағы ұрпақта да сондай, тура сондай болмаса да болды. Қазіргі ұрпақ, олар қазақ радио емес, олардың фоны TikTok, Instagramдағы синий трактор сияқты дүниелер, я шудың бойында болсын, Қызылөрік болсын, бәрібір ондай дүниелер қазақ музыканы түсінуге көмектеспейді да. Ол қазақ ән десек те, мысалы шудың бойында, ол музыка жағынан ешқандай қазаққа қатысы жоқ нәрсе ғой. Соны үшін осындай мен өскен ұрпақ
қалай болады, ертең олар жалпы ұғу мүмкін ба? Қандай күйде болса да, мысалы қайғы үстінде оларға қобыз тартқанда олар бір нәрсені ұға ма, сезе ма, жоқ па? Былайша айтқанда ол қазір үлкен әлеуметтік эксперимент болып жатыр да бүкіл ұрпаққа. Біз совет заман балалар болсақ та, анау өзгерген күй болсын, басқасы болсын дегенмен фон ретінде біз дәстүрлі музыканы күнде естіп өстік. Қазіргі ұрпақ ондай емес. Көре жатармыз. Өкінішті жағдай, бірақ бұл жерде біздің дәрменіміз де жоқ. Ештеме жасай алмаймыз. Өйткені ол жағдайды өзгерту үшін ол кәдімгідей TikTok, Instagramға қазақтың дәстүрлі музыка анандай рекомендацияға шығу керек. Ондай жағдай жету қолымыздан келмейді, өкінішке қарай. Осы жерде айтып өтейінші, TikTok, Instagram деп қалды ғой апай. Расында қазір жас орындаушылар видео салғанда міндетті түрде халыққа өте танымал Адай, Ерке Сылқым, Көңіл толқын осы бір 2-3 күн айналасында ғана видео салады. Себебі басқа бір терең бір ойлы күй салайын десе, ол жерде қаралым, комментарий, лайк аз болады дейді да, түсінбейді деп іш пыстырмайтын күйлер деген сияқты. Кешеде мысалы эксперимент жасадық қой. Көшеде сүгірдің аққуын тартып жатырмыз. Өтіп бара жатқандар Адай тартасың ба деп сұрап жатыр. Яғни біз бұл жерде ең маңыздысы тыңдарманның ыңғайына жығылмауымыз керек. Менің ұстанатын позициям анда-санда былай қармақ ретінде дейміз ба, сондай бір шетелдің музыкасын анда-санда белгілі күйлер тартып қоям, бірақ арғы жағында мысалы қабылдауға қиынырақ Динаның Жігер деген сияқты күйлерін міндетті түрде салам, араластырып. Бұл сосын қарапайым халықтың алдына концертке шыққанда міндетті түрде тарихын айтсам, мынау басқаша екен ғой деп шынымен түсіне бастайды. Бұл жерде контекст өте маңызды да, құр үндемей тартқаннан кейін әрине түсінбейді. Сондықтан күйдің шығу тарихы аңызы жалғас ретінде күй тартылса, мен ойлаймын, солай дағдылана береді, үйрене береді тыңдарман. Біз қазір бағдарламаның соңына қарай, егер осы видеоны көріп отырған адамдар болса, онда алысқа кетпесін. Бағдарламаның соңында біз құпияны бөлісеміз, жалпы қалай күйді түсінуге болады, ол туралы кейін айтамыз. Бірақ ең бірінші онда күй туралы айтайықшы. Бұл күй дегеніміз жалпы не? Бұл рефлексия ма? Мүмкін жарақатын алған, ішіндегі травмасын шығаратын бір дүние ма? Немесе коммуникация құралы ма? Кезінде бір күйлер арқылы басқа бір адамдарға жаңа месседжін күймен жіберетін еді ғой. Немесе күй деген жалпы бұл тарихи шежіре бір жағдайлар болды. Бұны жаңағы летопись дейді ғой. Күймен ары қарай ұрпаққа жеткізудің жолы ма? Не бұл күй деген жалпы? Сіздің түсінігіңізде қалай? Жалпы күй деген сіз және айтқан нәрсенің барлығы. Соның барлығы. Өз қыз мысалы кейде мысалы алысқа бармай-ақ сол күй атасы Құрманғазы дейміз ғой. Соның мысалы күйлердің тарихын оқитын болсақ, сіз айтқан жағдайдың барлығы. Мысалы оның салық өлген деген күйі бар. Яғни бұл есірту күйі өте бір аңызы былай бір абақтыда жатқанда бір шал айтады, мен атым Салық, пәленбай жерде мен бала шағам бар, барып мен осында егерде өліп қалсам, осыны барып айтарсын, бір хабар болсын деп. Кейін енді ана шал қайтыс болады сол абақтыда. Біраз уақыттан кейін күйші бостандыққа шығып, әдейі ана аманатын орындау үшін барады да, үйге барып бір күй тартады. Сол кезде отырғандар, бұл апатай, бұл домбыра салық өлген деп айтып отыр ғой, біз әкемізден айырылып қалыппыз ғой дейді. Бұл бір ғана. Мысалы тағда осы сияқты осы хабарымыздың алғашқы серияларында сол сияқты біз күйшінің Қайренше немесе Кішкентай сияқты күйлер жайында айтып өттік. Оны біздің көрермендер көрген шығар деп ойлаймыз. Сондықтан жалпы бұл жерде енді бір
европалық көзқараспен қарайтын болсақ, былай күй деген ұғымды әртүрлі бір мағынаға жіліктеп тастауға болады. Әрине бұл музыкалық шығарма, бұл бәленбай, бұл дегенбай, бірақ менің позициям бойынша біз бұны жіліктегеннен тек қана оның бір үлкен бір тәттінің тек қана бір бөлігін ғана алғандай көреміз. Ал бірақ біз оны барлығын қабылдайық десек, онда тек сол жалпы күй деген ол күй, әрине қазір бір философиялық жағынан айта жатар. Мен ойымша бұл әртүрлі бір бағыт деп қана оны қабылдап, тек бірақ нақты бір шешім айту оңай емес. Мынау 38-ші жылы атылған Құдайберген Жұбанов, Ахмет Жұбановтың ағасы, алғашқы қазақтың тілтанушы, профессионал тілтанушы Құдайберген Жұбанов сол 30-шы жылдары күй сөзін зерттей, ол көк деген сөзден шықты деп дәлелдейді. Этимология, көк сөзі өзгеріп күйге айналады. Сонда күй қандай қасиетті дүние екен түсінуге болады осыдан. Ал мынау Рүстемді тыңдап жатып, мынау қаншалықты қазақтар күйді түсінбей кеткен, контекстсіз қарайтын бір жарқын мысалы, той кезінде, үйлену той кезінде жастар шыққанда аққу күй тартылады. Ол қазақтар қазақ болғысы келетін қазақтар сондай кезде аққу күйін қояды да. Сонда бірақ аққу күйі ол трагедиялық махаббат. Жас жұбайлар енді ғана некесін қиып жатқанда не үшін ондай күй тартады. Я мысалы құдалар кіргенде ыңғай төкпе ол біздің ата бабаларымыздан мынау атты көшпенді өркениеттің реквиемі, іспеттес күй. Қалай құдалар сондай күймен, ал тартқанда, табақ тартқанда адай орындалады. Бұл енді миға сыймайтын нәрселер, және де ол ары қарай кете береді. Мысалы, жақында Астанада Сандық ресторанға кірдім, жақсы ресторан, бәрі күшті, бірақ анау залдардың атауларын лифтте көріп таң қалдым. Бір зал кішкентай деп аталады. Залдардың бәрі күйлер бойынша аталады, күйлердің атымен аталады, Сарыарқа, сондай. Сон біреу кішкентай. Балаларға арналған ойнайтын жер ма, не екен білмеймін, бірақ не үшін кішкентай деп аталады. Сосын бір зал жазғы қайғы деп аталады. Ол Тәттімбеттің күйі, анау жазда Талас оны орындаушы, жазда қазақтар көшеді ғой жайлауға. Сол кезде жер үшін, су үшін төбелес басталады. Ал Тәттімбет би болғаннан кейін сондай дау-дамайға көп түсетін еді би ретінде. Содан шаршатты ғой, мынау қазақтың жаз шыққанда осындай төбелестері, даулар шаршатты деп жазғы қайғы деген күй шығарды. Қалай ресторан залының атын осылай да залдардың аты, әйтеуір өздерінше қазақ боламыз деп күйлердің атын қойған ғой залдарға, бірақ контексті ойлауға деңгейлер жетпеді. Ақылдасуға тағы да ақылы жетпеді. Өкініштісі сол. Жаңа күй деген не деп жатырсыз ғой? Дұрыс, Рүстем айтып кетті. Ол көп қырлары өте көп. Ол тарих деп, мысалы кезінде Ақтабаншы бұрынды кезінде Елімай деген ән шықса, Қаратаудың басынан көш келеді, көшкен сайын бір тайлақ мұз келеді. Күй тілінде ел айрылған деген мысалы күй шықты. Енді тарихи күйлер өте көп. Күй сондай-ақ ол қос ғашықтың тілдесу құралы. Мысалы, бір қыз өз сүйгеніне қосыла алмай, басқа бір жігітке тұрмысқа шығып бара жатқанда, сол сүйгеніне, ғашығына күймен махаббатын білдіріп қоштасып кеткен, немесе Қазанғап өмір бойы өз сүйген балжан қызға жыл сайын бір күй арнап отырған деген сияқты. Күй ол жаңа естірту, ол жоқтау, ол жұбату,
Сондай ақ ол терапия, 62 ақ желең мысалы 62 қосбасар дейді. Адам тыңдаған сайын 62 тамырын барлығы иіп босаңсып керемет бір мамыражай күйге түсіп емдік қасиетін сезінеді. Енді қазіргі заманда айтатын болсам, мен өзім өте қатты сезіндім соңғы кездері. Себебі андай бір қиналған бір сәттер болады, немесе мысалы жақында менің бір ұстазым дүниеден өтті, үлкен кісілер, сонда өте ауыр қабылдадым да. Сондай бір кезде не істерін білмей қолым өзінен өзі домбыраға тартылып, қайғылы күйлерді шерте бердім, содан бір жұбаныш тапқан сияқты болдым. Сол сияқты қазіргі заманда егер халық шын мәнінде күйді түсінетін болса, қазіргі психологтар да бізге оның қажеті болмай қалады деп ойлаймын. Яғни халық өзін өзі бұрын осылай емдеп алған деп ойлаймын, жанындағы жараларды. Мүмкін психологтар күйді пайдаланатын беді, терапиясында. Енді қазіргі кезде қолданысы осы функцияларының біреуі қалды ма деп сұрайын десем, Визира апай сіздің айтқаныңыздан кейін меніңше ол қалмаған сияқты да. Мен онда осы жалпы шежірелі құлақ күй бағдарламасының мақсаты ең басында осы жоба туралы айтқан кезде Әнәс айтқан болатын. Негізі домбыраның құлақ күйін емес, адамдардың құлақ күйін келтіру керек. Біз күйді түсінуді ұмыттық деп. Мен осы жобаның консультанты, кеңесшісі, осы сценарийдің авторы Рүстем, мен сізге қойғым келеді бұл сұрақты. Жалпы бұл жоба кім үшін керек? Мысалы, күй тартатын күйшілердің өздері де кейбір кезде тарихын білмейтін сияқты да, олар тек қана концертте орындаушылығыға қалды, ал анау аңыз, жаңағы мағынасы, құндылығы ол жоғалып кеткен сияқты да. Бұл жалпы бағдарлама сіздің ойыңызша кімге арналады? Тыңдаушыларға ма, жаңағы тойда аққуды немесе адайды қоймау үшін, әлде жаңа орындаушыларға қажет па көбірек бұл жоба? Негізі кімге арналады? Негізгі таргет аудитория кім? Бұл жоба, мен ойымша, жалпы күй деген не деген сұраққа жауап тапқысы келетіндерге арналады. Өз басыма келетін болсам, осы жобаның бір ерекшелігі, енді осыға дейін осы мысалы күй жайында хабар істейтін болса, бір ғана бір тақырыпты айналып жүре беретін. Мысалы, тек қана домбырашыларды отырғызып қойып, солардың ғана күйін тартқызып, сол негізінде хабар жасайтын. Ал мысалы, осы бір хабардың ерекшелігі әртүрлі спикерлерді, мысалы, Ерекең сияқты спикерлерді шақырып, ол ойын біліп, тек қана күйге музыкант ғалым ретінде емес, мына жақтан да әлеуметтік жағынан да тарих жағынан да қарап, жалпы күйді бір күйді әртүрлі ракурстан зерттеп, соны халыққа ұсынудың бір ең ұтымды тәсіл деп есептеймін. Сондықтан мына жоба күй деген не сияқты сұраққа жауап іздейтін барша адамдарға арналған. Сонымен күй деген, демек, бұл жай ғана музыка емес, бұл жай ғана терапия емес, ар жағында өте тарихи бір шежіре сияқты деп айтуға болатын шығар. Еркін, сізге сұрақ. Жалпы бірінші эпизодта есімде Серік Бейсенбаев, әлеуметтанушы, бұл Джеймс Скоттың теориясы бар, әлсіздер қаруы деп. Адамдар, мысалы, әсіресе жаңағы тоталды бір жаңағы цензура кезінде айта алмайды бір қарсылығын, бірақ күй арқылы жаңағы жеткізуге тырысады. Оның мысалдарының бірі жаңағы Қазанғаптың мысалы болады, Құрманғазының күйлері де. Адамдар сол күй тарту арқылы өзін қауіпсіз түрде, бірақ позициясын білдірген деген бір сондай бір гипотезалар айтылды. Сіздің ойыңызша жалпы бұл күй не, және сіз тарихшы ретінде бұны да бір нысан деп айта аласыз ба? Мысалы, көбінесе сіздер деректерге сүйенесіз, архив құжаттары, жаңағы адамдардың айтқан нәрселері, жәдігерлер, немесе бір ұстайтын, дәлелдейтін нәрсе. Ал күй деген көбінесе бір адамдардың осы бір оқиғаға субъективті эмоциясын білдіреді. Сіз бұны жаңағы тарихшы ретінде қалай қабылдайсыз күйді? Бұл енді күй енді басқа да шығармалар сияқты
өзінің қалыптасқан пайда болған фонынан алысқа кетпейді, заманынан. Ол заманның мәселелері ол күйге де байланысты болады. Сол арадан мен енді ең алдымен енді өзіңнен өткізіп көресің ғой, өзің күй тыңдайсың ба, өзің күй қаншалық саған әсер етеді. Менің атамның домбырасы бар еді кішкентай. Қол домбыра, енді мынау ықылас музейінен соған ұқсас домбыраларды көрдім. Мен келер домбыралар кейін үлкейген ғой деп ойладым да, сосын сахна пайда болғаннан кейін бұрын көшіп өмірге алып жүруге әрі. Сонда атам өнер көрсетпейтін. Жатып бір уақыт жұмыстан шаршағаннан кейін мен атамды көрген жоқпын. Одан әкелеріміздің айтуы шертпе күй тартатын. Бірақ біз ұрпақ одан бөлек өстік. Жетісудың шертпе күй мектебі деген бар екені, Қожеке Назарұлы басқа неған, оның көбі мына шекараның арғы жақ бер жағында болғаны. Қытай мен Син империясы, одан кейін республикалық кезеңде Қытай, одан кейін мына коммунистік Қытай. Сол кезеңдегі арлы берлі өмірдің зары осы күйлерде сақталғанын мен ол кезде білген жоқпын. Ешқандай ол ақпарат бермейтін. Ауылымызда бір кісі бар еді. Аты Ясин. Көшімбайұлы Ясин дейтін. Өмір оны ешкім күйшілеп айтпайтын. Етікші Ясин дейтін. Етігіміз балалар бізбен қатар оқуда не қылды мектепте. Мектепке шақырылған жоқ, кездесулерге келмейтін, күй тартқан жоқ, сахнаға колхоздың нелеріне қатысқан жоқ. Бұйығы өмірімен өтті. Кейін Ақселеу Сейдімбековтың осы студент кезімде кітаптарын қарап отырсам, Қожеке күй мектебінің белді орындаушыларының бірі, насихатшысы Ясин күйші деп естідім. Маған өз сол ауылдың түлегі ретінде өте бір ашылу болды. Сондықтан мен ойлаймын, бұл күйлер ол түсініксіз болғандығымен тоталитарлық жүйеге қауіпті болды. Ол міндетті түрде консолидация жасайтын еді, адамдарды жинайтын еді. Ол белгілі бір заманның лебін қалай болғанда да береді. Ары қарай оны қалай қабылдайды, ол субъективті болу керек деп ойлаймын да, әркім оны әртүрлі. Енді сіздердің ана хабарларды қарап отырған кезде, өте жақсы, өте қойылуының өз мәселелердің жақсы. Бірақ енді мынау адамның санасы, қабылдауы өте таңдампаз. Мысалға ассоциациямен пайда болады. Тарих ғылымында мифтер қалай пайда болатынның тұтас бір нелері бар, кезеңдері бар. Мысалға бір түрлі мифтер, мысалға 37-ші жылы атылып кеткен адамдарды тірі екен деген. Оны Сібірде көріпті, анда көріпті, Бауыржан көріпті, мысалға Мағжанға байланысты сондай нәрселер айтылады да Жұмабаевқа. Ол деген неде қалай пайда болғанда, оның түбінде тарихи жағдайлар жатыр. Совет өкіметі өз қылмысын жасыру үшін ресми ақпаратты ең алғашқы 37-ші жылы атылып кеткен Ахмет Байтұрсынұлы туралы, оның атылғаны туралы ақпарат 1989 жылы берілді ресми мойындаған. Оған дейін 3 мәрте ол өзгерді. Бірінші айтады, олардың атылғанын айтпаңдар, кейін мұның қағаздары бар, КГБ-ның нелері бар. Олардың атылғанын айтпау керек. 10 жыл лагерге кетті, без права переписки, хат алмасусыз деп. Одан кейін ол ояққа кетті ғой. Бұл қанша адамдардың ойында жаңағындай күй туғызады, әртүрлі сағыныш туғызады, сол келеді деген үміт туғызады. 10 жыл өтті, енді 37-47. Енді не істейміз? Енді справка беріңдер, анықтама. Лагерде өлді, тифтен, дизентерия, обадан дейді. Атылып кеткен туралы әңгіме жоқ. 50 жылдардың өзінде. Сон ең алғашқы расстрел деген қағазды алған, ол 89 жылы егер қарастаңыздар, барлығы. Мен кімнің қызы Шолпан Ахмет Байтұрсынның қызының алғаны 1989 жылы. Ол осы кезде қанша мифтер туғызды, қанша мотивтер туғызды. Оның біреуі мына Мәншік Мәметованың несі. Әкесі 37 жылы атылып кеткен. 17-18 жасар қыз, соғысқа барсам, ерлік көрсетсем, менің әкем лагерден келеді деген үміт туындауы мүмкін. Сондықтан да бұл жаңағы оқиғалардың бір-біріне салғасып кеткен болмаса, себебі бір ғасырдың өзінде қанша катаклизмалар болды, қанша жазалау науқандары болды. Ол санап саусақ жетпейді оған да. Есеңгірек қалған ұлт. Сол себептен жаңағы анау күйдің тарихын айтқан кезде, неған кезде ол сондай нәрселер болуы мүмкін. Тарихи жаңағы біреуін өтіп кеткен бір фондық мәселелер. Бірақ шын мәнінде ол күй. Шын мәнінде сол кезеңнің ол бір көтеріңкі көңіл тойдың күйі емес қой. Ол белгілі бір кезеңнің бір аңсаудың, сағыныштың күйі. Осыған беріледі деп ойлаймын да, сол күйі. Ол жаңағы күй сауатының байланысты адамдарға. Мен жақында Нарынқолда былтыр ма
280 жылдық өтті Қожеке. Сол кезде Сағатбек ағамыз бір күй кешін өткізді. Мен осы консерваторияның нелерімен, ғалымдармен барып 1 сағат, сондай 1,5 сағат тек қана күй. Қандай керемет, сондай бір не қылдық. Бұндай нәрсе көп болса, шынымен де бұл арада да сауат ашу керек қой деп ойлаймын. Сауат ашусыз мүмкінсіз. Сондықтан да сіздің жаңа сұрағыңызда ол совет өкіметінің бір адам жасау, күйдің өзі негізге алынбау, сосын кейін ана жаңа қараңыз енді публика, тоталитарлық қоғам бәрін тоталды орталықтандыру ғой, иә? Оларға жаңағындай марштар керек, иә? Нелерге керек, сондай. Мен қазір жаңа еркін сіз айтып кеттіңіз тарихи мифтерге қатысты. Соларға тоқталсам деп ойлаймын. Осы эпизодтың алдыңғы бір бөлімде Мұрат ағамыз Жаңбырбай күйші туралы айтқан. Ол күйші айдалып қуғынға кеткен, бірақ қашып шығып өзінің ауылына оралады, бірақ 3-4 шақырым жерде тұрған үйіне кіре алмай сол жаңағы жертөледе қайтыс болады. Сондай сияқты бір өте ашынышты деректер бар, бірақ енді сіздер қазір күй тарихын зерттеп жүрсіздер, иә? Осы түсірілім кезінде де тіпті камераға айтылмай, тек мынандай кулуарда ғана айтылған әңгімелер өте көп болды, иә, Рүстем? Көп соны әлі де айтқысы келмейді, мысалы. Зира апай өткенде кездесуге барғанда мен бағанада сізден сұраған болатым, мысалы, бір күйдің өзінің бірнеше авторы бар, өте даулы тарихы. Біз жалпы осы күйдің тарихын таба аламыз ба, тауып жүрміз ба? Енді біріншіден күйдің әңгімесі көп болады. Бағана біз былай отырып әңгімелескенде Әбекен Хасеновтың Қоңыры туралы айттық, иә? Ол сондай бір күй, оны жұрттың бәрі естіген болу керек. Өте танымал күй, қазақтың сол 20 ғасырдың қайғысын жеткізген күй. Оның тарихын әртүрлі айтады. Біресе Әбекеннің бала шағасы, бірінші әйелі ашаршылық кезінде қайтыс болды, иә? Соны көргенде шығарды дейді. Кей кезде ол Сәкен Сейфуллин жақын туыс болған ғой. Кәдімгідей Әбекен Алматыға келгенде, бала шағасы қырылғанда, осы Сәкеннің қолына келді, тұрды, сосын Сәкен оны актер ретінде театрға жұмысқа тұрғызды. Сол Сәкеннің репрессияға ұшырағанда шығарылған күй дейді. Бірақ мынандайда болжам бар, күйшілердің, соның ішінде Таласбек Касимқұловтың бір Ақай Қажы деген күйші болды. Қажы деген қарағанда, дінге жақын адам болған болу керек. Сонда Таласбектің өзінің ұстазы, нағашы атасы Жүнісбай Стамбаев Ақай Қажының бір қоңырын орындап, сосын мынандай айтты, ол Ақай Қажы Мағжан Жұмабаевтың пірі болды деп. Одан осы күй, бірнеше күй сақталды, Таласбек осы күйді үйретті. Ол күйді бір қызығы Талас жазбай кетті да, аудиоға жазбай кетті. Сонда мен Талас аяқ астынан қайтыс болғанда, бүкіл оның жазбаларын парақтағанда, ол күй жоқ екен көргенде қатты шошыдым. Бұл күй жоғалып кетті ма деп. Құдайға шүкір, Рүстем ағасының қолынан үйреніп алған екен, ол күйді Рүстем шертіп жүр. Қазір Рүстемнен басқалар да үйреніп жүр.
Таласбектің атасы Семей жақ, Аягөз, Айғыз жақта тұрды. Егерде Мағжан Жұмабаевтың пірі десе, ол Қызылжар жақ. Демек, сол кездің өзінде мынандай алмасу болған ғой, Семей мен Қызылжар түгілі кей кезде Сүгірдің мір күйінде, Сүгір Әлиевтің күйінде, Созақ күйшісінің мынау мұхит Батыс Қазақстан әндерінің бір әуені сезіліп қалады, сондай дүниелер бар. Мынау алмасу процесі болып тұрған ғой. Сосын, бірақ ол кім Ақай Қажы? Осы Мағжан Жұмабаевтың пірі, одан басқа мәлімет жоқ. Сонда ізденіп көрсем, мынандай мәселеге тап болдым. Мысалы, Таласбек Қоңыр деген Әбекеннің Қоңыр күйін жек көрді. Бір жағы керемет, ол күйге ғашық болды, бірақ адамдар оны орындағанды жек көрді. Өйткені Таласбек айтушы еді, қазақтар, дәстүрлі қазақтар қайғы болса да, жоқтау анау бір жыл өткенше орындалады, айтылады, бірақ жыл өткеннен кейін адамды еске алғанда, он жылаңқы күйде айтпайды, оны көтеріп айтады. Оның ерлігін жырлайды, оның өмірін жырлайды. Мысалы, Таласбектің Азапкер 37 жыл деген күй бар. Сонда жұрттың көбі неге бұл күй мұңлы емес, көтеріңкі күй? Өйткені Таласбек дәстүрде қалыптасқаннан кейін, ол сол Азапкер десе де, бұл адамдардың ерлігін жырлап, бұл адамдардың арманы орындалды, бұл Қазақстан тәуелсіз болды. Демек, олардың күресі зая болмады деген мағынада шығарылған күй. Қоңыр деген ұғым, мынау Алашордада өте, Алашорда қайраткерлерінің арасында өте бір сондай беделді ұғым болды. Мысалы, Мұхтар Әуезовтың жаз кезіндегі лақап аты жазғанда Қоңыр деп, өзінің атын қоймайды, Қоңыр деп қояды. Сол кезде ойлаймын, Мағжан Жұмабаев пірі болса, Ақай Қажы, демек ол бүкіл Алашорда қайраткерлеріне ықпал еткен адам. Мүмкін Қоңыр күйлерді шығарғанда, бүкіл олар бәрі де сол күйлерді тыңдап, Қоңыр ұғымы олардың бәріне жақын болып кетті. Мұхтар Әуезов содан өзіне осындай лақап аты алды деп. Сонда ол адамның басқа мәліметі жоқ. Сонда бір болжам бар, Әбекеннің орындаған Қоңыры, ол Әбекеннің өзінікі емес, ол Ақай Қажыныкі, Ақай Қажының Қоңырларының бірі. Бұл жерде музыка танушылар пікір айту керек, форма тағы да сондай жақтан келе ме, келмей ме. Бірақ Әбекен, мысалы, Ақай Қажының ары қарай өмір белгісіз. Ол атылды ма, өлді ма, ашаршылық кезінде қайтыс болды ма, белгісіз да. Сонда мүмкін Әбекен оның, бірақ кейін 20-30 жылдары оның аты ешқандай құжаттарда жоқ болған қарап, ол да осындай аласапыран заманда қаза тапты деп болжауға болады. Сонда Әбекен оның атын атай алмай жүргендіктен, бірақ бұл күй өшіп қалмасын, бұл күй қазаққа керек деп орындап жүрді. Ол менің күйім деп айтпаған да шығар. Бірақ орындағаннан кейін Әбекендікі болып жазылып кетті мүмкін. Жалпы Таласбек Әсемқұлов марқұм жарым айтушы еді, қазақта біз білетін авторлық құқықтардан басқа, авторлықтың формаларынан басқа формалар болған болу керек. Мысалы, әрбір адам тура сол күйде орындамайды ғой, ол сәл өзгертеді, нұсқаның авторы болу мүмкін. Сол заманда, мысалы, Ықылас бір күйді тартса қобызда, бәрі білет, ол пәленшенің күй, бірақ мынау Ықылас оны құбылтып орындады. Ықыластың күйі деу мүмкін, бірақ ол мүмкін Ықыластың нұсқасы деген мағынада. Жалпы совет заманда көптеген сондай нәрселер білеміз. Ғарифолла Құрманғалиев бір әндерді орындау үшін, мысалы, мынандай құбылыс болды. 20-30 жылдар бандының музыкасын орындалды деп адам жаза тартатын еді.
Мысалы, мынау қалай аты Адайдың күйшісі Мұрат Өскенбаев. Мұрат Өскенбаевтың биографиясын кезінде оқығанда таңқалдым да, ол 20-шы жылдардың соңында қарай мынау Қара Боғаз қол Түркменстан жаққа кетіп қалады да, Қара Боғаз қол ит байласа тұрмайтын жер. Анау туз кәдімгідей ауада туз ошады, адамның өкпесін өшіреді, кез келген затты жеп қояды. О жерде туздың өндірісі бар да, сол жерге барып, сол өндірісте 15 жылдай жұмыс істеген ба. Содан кейін оны Алматыға алдыртты Ахмет Жұбанов. Сонда секем алдымда жергілікті адамдардан сұрасам, олар айтады, иә дейді, ол дейді бір күні оны ұстаған ғой, бандының күйін тартасың деп. Ол шынына келетін болса, Адайдың бір күйін тартқан ғой, бірақ ол күй бандының күйі болып саналып кетті. Соны үшін оны түрмеге жапты, сосын түрмеден бір қазақ Адай шығып алдынан оны құрметтейтін, сосын қоя берген ғой, түрмеден босатты, бірақ қашып кет, тығыл, көрінбей, көзге көрінбей жүр деді. Сосын анау тығылған жері сол Қара Боғаз қол болды. Сондай адамдар кейін бір нәрсені орындау үшін солай бандының күйі, атылған репрессияға ұшыраған адамның күйін, әнін орындау үшін, я кезінде бай болған, би болған адамның күйін орындау үшін, күйін, әнін орындау үшін, бұл менің күйім деу мүмкін еді, я менің атамның күйі деу мүмкін еді. Мысалы, Таласбек 73-ші жылы Алматыға келгенде, оның шертетін күйлері Бай жігіт, 18-ші ғасыр, ол Абылай ханның жеке күйшісі, күйлердің көбі Абылай ханмен байланысты, я Тәтімбет. Ол би болған, бай болған, сондай адам. Оның бүкіл әулеті 20-шы жылдар атылып, жаза тартып, Сібірге жер аударылған. Сондай олардың күйлерін былайша айтуға болмайды. Сонда қатты насихаттауға болмайды. Сонда Таласқа кәдімгідей ұсыныстар айтты білетін адамдар. Сен бұл Байжігіт, Тәтімбет демей ақ қой, сен менің күйім деп жүр. Я менің атамның күйі деп жүр. Сонда ол күйлерге жол ашылады, сенің жолың ашылады, және де сен қаламақ аласың автор ретінде дегендей, сондай ұсыныстар болды. Сонда кейбір күйшілер әйтеуір күй сақталсын, ән сақталсын деп менікі дей салу мүмкін еді. Соның үшін бізде мынандай қазір түсініксіз құбылыс, сосын енді Дәулеткерейдің көп күйлері Құрманғазыға телінді деген әңгімелер бар. Оны негізі өнертанушы олар зерттеу керек, кәдімгідей келе ме, келмей ма, сол жағынан қарап. Және де совет идеологияның бір үлкен қылмысы, мен бұл енді тұрмыстық жағдайға байланысты, репрессияға байланысты болған жағдай десем, авторлықпен шатасу. Мынандай нәрсе болды екен. 20-шы жылдардың басында, мынау төңкеріс, азаматтық соғыс біткеннен кейін кәдімгідей авторлық құқық туралы заң қабылданған екен Совет одағында. Сонда ол заңның мағынасы мынандай: Совет одағынан шетелге қашқан адамдардың авторлық құқықтар тәркіленеді. Олар енді үкіметке тиесілі. Және де шетелдік авторлардың да құқықтары анандай, егерде совет аудармашы шетелден бір нәрсені алып, аударып, сәл өзгеріс жасаса, ол өзінікі боп саналады. Өткен Совет одағы шетелге қаламақ төлеугісі келмеді авторларға, және де бәр бізде бар, біз осындай баймыз деп көрсеткісі, талантқа баймыз деп көрсеткісі келген ғой. Сонда мен сол заңды оқығанда дедім. Сонда ойланып жүрсек, ол кәдімгідей заңдастырылған дүние екен. Көрдіңіз ба? Адамды, демек, мүлкін тартып алып, өзін Сібірге айдап, атып тастаған жетпегенде, оның авторлық құқықтарында тартып алған ғой үкімет. Сондай жағдай. Біз сол былықтан әлде шыға алмай жатырмыз қазір. Біз қазір күйді айтып жатырмыз, бұл мынау тарихи бір жатты
куәгері сияқты бір иә тарих қандай болса күйде де біз соны көреміз деп мысалы мына 16 жылғы қуғын сүргін иә азаматтық соғыс немесе оның алдындағы бағанағы бірінші эпизодтарда айтылғандай жаңағы отарлық саясат күйден көрініс тапқан. Тіпті совет кезеңінде жаңағы тың игеру, соғыс, космос барлығы күйден көрініс табады. Бірақ өкінішке қарай тарихи ақтаңдақ ең біздің басымыздағы үлкен зұлмат нәубет бұл ашаршылыққа қатысты көбісі айтады неге ашаршылыққа қатысты күйлер жоқ деп. Сол не себептен деп ойлайсыздар сіздер? Бұл әлде адамдардың мүмкін бұл цензура болды ма? Әлде жаңағы физиологиялық бір жаңағы адамдардың өзі өте бір геноцидке ұшыраған кезде соған қатысты ма? Мысалы мен Оразақ Смағұлдың бір кітабын оқып отырған кезде ол кісі антропологияда айтады, мен ашаршылыққа ұшырап жаңа аштан өлген адамдардың сүйегін зерттеген кезде олардың құрылымы мүлдем басқа деп мысалы айтады. Сүйектегі барлық биологиялық қажеттілік кеуіп жоқ болып кетеді. Денеміздегі қаңқаға күш беріп тұрған биологиялық қорлардың барлығы таусылады. Қалпына келтірілмейтін жағдайға жетеді. Осындай ерекшеліктерге қарап отырып адамның ашаршылықтан өлген немесе басқа аурудан көз жұмғанын ажыратуға болады. Бұл кәдімгі экспертизамен жасалған, яғни бұндай кездерде мүмкін күйдің шығуы да мүмкін емес пе? Өйткені ол кісі айтады да психологиялық адам өзгеріске ұшырайды, қалпына келместей болады дейді бұл жағдайлар. Неліктен жаңағындай ашаршылыққа қатысты бізде күйлер жоқ деуге болады? Әлде олар атауы жаңа Зира апай айтып кеткендей өзгеріп кетті ма? Осы сұрақты қойғым келіп еді сіздерге. Енді біріншіден қалада жүрген, мысалы Алматыда сахнада жүрген адам ондай күй шығарса да ол оны былай көпшілік алдында орындамайды. Ол бір. Ауылда жатқан күйші болса, ол сол кезде милиционер бола ма, дархан ұстап бола ма, жай егінші болып жүрген, малшы болып жүрген күйші ол шығарса да, ол көпшілікке жетпейді, ол күй со жерде өшіп қалады да. Ол бір. Екіншіден біздің әжелеріміз мынау соғыс болмасын деп айтып жүреді ғой. Мен ойлаймын, неге соғысқа акцент жасалды? Өйткені ашаршылық туралы, репрессия туралы айтуға болмайды. Сонда олар тек қана соғыс туралы айтуға болады. Сонда бүкіл қазақтың басына, жалпы Совет одағының басынан түскен нәубеттердің бәрін халық жинап соғыс болмасын, соғыс сұмдық дүние деп айтып жүрді. Мүмкін мынау соғыс туралы, бірақ соғыс туралы айтқанның өзінде Совет одағында оның міндетті түрде ерлік туралы айту керек. Адамның үрей сондай туралы айтуға болмайды. Сүйектен өтті деген сөз бар ғой қазақта. Қазір және де сүйектен өтті деген сөзді тек қана бір өте жаман нәрселерге қатысты айтылады. Мысалы, қорлық сүйектен өтті, үрей сүйектен өтті, қуаныш сүйектен өтті деп айтпайды ғой қазақтар. Қазіргі биологияға қарасаң, бұрында біз оны жай ғана көркем бір метафора ретінде қабылдасақ, қазір айтады ғой, мынау адамның анау сүйек майы бар, иә? Сүйек майы ол анау стволовая клетка деген ұғым бар ғой қазір. Я ДНК сондай дүниелерге қатысты қазір мынау генетикада осы соңғы 10 жылдағы жаңалық адамның жалпы адам емес, тіршілік иесі бір стресс алғанда, сол стресс ген мутация болмаса да, ген арқылы арғарай сол мәліметті береді екен. Қазір мынау тектану, радология, психосоциогенетика деген ілім бар, соны түсіндіреді. Демек, ген өзгермеді, мутация болмады, дегенмен үрей адамның бейсана түрде ұрпақтарға берілген. Сонда қарап тұрсаң, егерде ДНК-ның қоры, генетиканың қоры сүйектің майында болса, қазақтан сүйектен өтті деген сөз, ол сол ген деңгейде ұрпаққа берілетін бір қорлық, үрей деген сөз. Мысалы, жақында мен бір шараға қатысқанда, анау мейкап, гример жасайтын дүние, мен бірнеше камералар тұрда қараңғыда, мен жарық жерде фонда тұрмын. Сонда анау гример келгенде, менің маңдайыма бір нәрсе жаққандай болды да, шамасы маңдайым жарқырады.
сонда менде бір кезде үрей болды да, мынау жеріме нысана іліп жатқандай. Анау қараңғыда тұр ғой, бірнеше камера артында адамдар тұр, маған тек қана сұлбасы көрінеді. Менің біздің әулетімізде енді малын тартып алған, сондай жағдай болды. Лагерге әкемнің ағасы барып келді, бірақ атылған бізде ондай жоқ ұрпағымызда. Соның өзінде кей кезде мен шошимын. Бір телехабар түсіргенде мені жарыққа отырғызып, камералар бәрі қараңғыда тұрғанда, режиссер мен қараңғыдан сөйлегенде, мен біртүрлі допроста отырғанда өзімді сезініп қаламын да. Сонда қараңызшы, қандай біздің сол бейсаналы түрде бізде бәрімізде үрей бар. Мен адамдарға қазір қатты сөз айтпайтыным, кей кезде адамдарға қатты ренжисің ғой, жек көріп қаласың, бірақ қатты сөз айтпайсың, өйткені мен түсінемін, ол адамдар бейсаналы түрде жасап жатыр өзін, жасап жатқан хайуандығын. Сол сияқты дүниелер, мынау ашаршылық сүйектен сондай өтті, адамдар ол тақырыпты қозғауға қорқады, ол тақырыпты айтуға да бәрібір қорқады. Кино шықса да ашаршылық туралы адамдар бара алмайды, өйткені ретравматизация болатынын сезеді. Әлде олар емделмеген, адамдардың жаны емделмеген бізде. Ретравматизацияға барғысы келмейді да, соны үшін ондай ауыр күйлерді да шығарғысы келмейтін шығар, тартқысы келмейтін шығар. Кейбіреулер тартады, бірақ меніңше шығарады, бірақ көп кезде ол мынандай әлеуметтік сұраныс грантпен жазылғандай көрінеді да маған. Анау терең емес боп көрінеді кей кезде өнер туындылары осы тақырыпқа барған. Аштық тақырыбына байланысты ғой, күйге байланысты. Бұл аштықтың біздің генофондқа, қазақ халқының зияны ол әлі зерттеліп толық болған жоқ. Бұл тақырып өте терең. Себебі жаңа Зира ханым өте жақсы айтқандай, бұл шын мәнінде адамның адамшылық күйден кетуін алып баратын нәрсе. Ол жерде күй де, мәдениет те ол төмен басқа жақта қалады өзі. Себебі жаңа үш үлкен ашаршылық туралы айттық, 17-18, 21-23, 1931, 32-33, 31-33. Сонда 1917-18 туралы мен бір тарихи құжат көрдім Москваның архивтерінен. Оны жазып отқан Шон дейді, жаңағы чрезвычайный комитет особого назначения, баяғы ОГПУ-ның ар жағындағы ұйым партияға жазып отыр. Өзі көлемді құжат, жетісудың әлеуметтік саяси жағдайы туралы. Жетісудағы аштық туралы айтқан кезде айтады. Сіздер бұны Европалық Ресейде, әйтпесе Шығыс Европада болатын кәдуілгі аштықтармен салыстырмаңыздар дейді. Астық шықпай қалғаннан болатын басқа. Бұл деген тотальды аштық дейді. Бұл өте бір өңір Жетісу бос қалды дейді. Қырылғаны қырылды, қырылмағандары шекара ашып кетуге мәселе. Галада беженсі жаңағы аштық босқындар болып кетті. Ол одан кейін тағы да қайталанды ғой 32-де. Мысалға Талас Омарбеков деген ағамыз, марқұм тарихшы, аштық туралы еске алу күнін қай күнге қою керек дегенде, Тұрар Рысқұловтың Сталинге жазған хаты 5 наурызда жазылған, 32-де. Соны айтады, осы күнді атауымыз керек дейді. Ресми түрде мемлекеттік мінберде қағазға қазақта аштық болды деген сөздің жазылғаны осы. Ол қатты түрде. Ар жағында қарасаң, оның бар статистика. Бәленбай адам қырылды, түгенбай мың адам қырылды. Статистика, көз түрінеді. Қаншама трагедия болды. Мысалға, мына Ресейге барғандар, архивтерде барды, документтер алып кеп шығарды мына біздің Шығыс Қазақстандық әріптестер. Жаңағы аштық босқындарының мына Сібірге кеткені. Жергілікті халықтың, жергілікті адамдардың олардан түрпідей тиіп қарағаны. Енді көптеген фактілер болды ғой, тіпті жаңағы анау адам жегіштер келді деген сияқты қазақтардың синоним ретінде айтылған нәрселер. Қырғызстанда да болды. Келген қырғыздарға барғанда да, Ресейге барғанда да осы нәрселер болды. Ол айтасыздар, елдің ішінде бір өңірден, аштық болған өңірден бір ауданнан екінші ауданға күштеп миграциялау процестер болды. Оның өзінде жаңағы аштық босқындарын жергілікті халықтың жатсынуы көріністері байқалады. Бұл үлкен трагедия. Сондықтан да бұл арада ол трагедияны жаңағы айықпаған, оның жаңағы мән мағынасы ішіне кетпегеннен кейін бұл нәрселер болады. Сосын кейін барып жаңағы
тіпті мынандай жағдайға дейін алып барып отырған, ол большевиктердің жаңағы қазақтан шыққан зиялылары ұйымдастырды осын деген сияқты бір әңгімелер. Оны ешкім ұйымдастыра алмайды, бұл үлкен апат. Оған жол жасады, яғни жаңағындай чрезмерный Микоянның қайта келген снабжениенің наркомы, астық дайындау науқаны қайта келген, келіп тапсырмалар берілген. Голощекинді Москваға шақырады. Ол жердегі протоколдарды Голощекин шырылдаған жерлер де бар. Мынау халық қырылады, мына малды алатын болсақ, аштық болады. Бірақ ол жерде айтады, ол протокол тұр, сойып жібереді, мында келеді, вперед, жаңағы бәрін не қылу керек, астық дайындау. Осы нәрселердің барлығы. Осы науқандардың барлықтары, шаруашылық саяси науқандар алып келіп осы нәрселерді туғызды. Оны қайта керісінше жаңағы Рысқұлов бірінші рет соны Совминнің зам екенін пайдаланып, оны жоғарғы мінберге жеткізе алды. Соның мына көп мифтер туралы жаңа айтылды ғой, сонда мына бір өте бір жалаң мифтер бар. Алаш Орданың қайраткерлерімен Алаш платформасында болған. Кейін олардың бәрі кеңестік платформаға өтті. Оны мойындауымыз жоқ. Бәрі коммунист болды, партияға кірді. Кеңестік жаңағы платформада қалыптасқан тұлғаларды бір-біріне қарсы қою, жау қылып көрсету. Мен жақында ғана осы архивтен бір құжат тауып алдым. Ол құжатта 1927 жылы Мұхамеджан Тынышбаев, енді оның алаштылы екеніне, уақыт үкіметтің комиссары екеніне, ар жағындағы мемлекеттік думаның депутаты екені ешкім дау емес. Сол кісі мына түрксібті салып жатқан кезде, мына Алматыдан шыға беріс бірінші станцияға Тұрар Рысқұловтың атын берейік деп жазған. Кәдімгі өз ұсыныс жасаған хаттама. Бұл кісідей мына ненің түрксібтің қазаққа келуіне, осы жерге салынуына еңбек сіңірген ешкім жоқ. Шынымен де түрксіб деген ол бір шетінен индустриализация, ол құтқару, инфраструктура. Мысалы, екі варианты болған, Шоқпар, Қордай деген. Сол Қордай вариантымен кетсе, Қырғыздан кетейін деп тұр екен. Қырғыздың тарихшылары осы күнге дейін жазады. Қазақтардың Рысқұловтың кесірінен біз индустриализацияға соғыс басталып кетті де, халық бойдық дамуымыз кемшілдеп қалды. Ол сонда Шоқпар варианты бағытымен кеткен. Сол арқылы Семейге кетті, мысалы Алматы арқылы. Сонда олардың қарым-қатынастарын адами қарым-қатынастар. Олардың барлықтар бір кезде оқыған. Сол Рысқұловтың оқуға баруына ақшасын Тынышбаев берген кезінде. Екеуі екі түрлі әлеуметтік таптың өкілдері. Анау жоғарғы ненің Сарқандтан өткен сондай ана кісі кедей не қала. Сондықтан да бұл нәрселердің барлықтары жұмысқа алғандағылар қазақылықтың бауырмалдық, оны ешкім жоққа шығара алмайды. Бұлар бар нәрсе, бұл жасанды нәрсе, бұл тағы да екіге бөліп алып қарау, не қылу. Содан кейін олардың бәрі әшейін жекесі шылқып кеткен жоқ қой, бәрі 37-те қырып тастады ғой, солардың өзі. Аштықтың зәлелінен ол уже адамшылықтан кетіп қалған жағдай, соған адамды алып бару, ол енді одан үлкен апат жоқ адамзаттың ойлауында. Біздің тақырыбымыз сол ашаршылық туралы күйлер неге шықпады? Айттым ғой біраз себептерін, бірақ тағы да бір себеп, мен ойлаймын, мынандай адамның санасында матрица жоқ, дәстүрлі өнерде ондай матрица жоқ. Мысалы, бір адам атылса да, ол жайында қайғырып күй шығаруға болады. Я оның ерлігін жырлап, жасаған істерін жырлап, күй ән шығаруға болады. Мынау жерде биліктің қастандығынан жұрт жаппай өлгенін қандай матрицаға салуға болады? Соны үшін бұл жерде өнер адамдар да абдырап, өкіметтің тиімі басқасы травманы былай қойғанда, өнер адамға бір матрица керек қой, бір жанр үлгі керек. Бұл ашаршылықты ешқандай үлгіге жатқыза алмады. Ол да тағы да бір себеп болуы мүмкін. Және де мен айтқым келеді, біздің дәстүрлі енді қоғамымызда, тарихымызда талай нәубеттер болды ғой. Бұл жерде матрица қалай, бір жағы жоқтайды, бір жыл толығымен қайғыланып жоқтайды, горевание дейді ғой қазір. Содан кейін тірі адам тірлігін қылады деп өмірге бет бұрады. Мынау жерде бұл сондай аза тұту процесі болмады. Ашаршылықтың бірнеше ашаршылық репрессия аза тұту болмады. Соны үшін мен ойлаймын, біздің халық психология жағынан аза тұтпаған халық не істерін білмей, бұл өмірде емес сияқты бір
көңіл күй кешеді. Бірақ бір жақсы үлгі бар, содан кейін жақсы жағын айта береді ғой. Адамдарды үрейлендіре бермей, ретравматизация жасамай, сол жағын көбірек айту керек сияқты бір өнер туындыларында деген ой түйдім да. Сол біздің өнерімізде, киноларымызда тек қана триллер қылмай бұндай дүниелерді бір катарсис арқылы бір өмірге бір жаңа көзқарас тудыру керек да өнер туындылары. Рахмет. Онда кішкене бағдарламамыздың соңына қарай келіп қалдық. Бірақ осы 4 эпизодты, жарыққа шыққан 4 эпизодты қарай отыра, бұл тек қана күй тарихы ғана емес, отарлау тарихы деп айтуға да болатын шығар. Оның ішінде біз қазір айтып отырған зұлматтардың барлығы ол тек қана бір ғана парасы ғана. Бірақ дегенмен біз енді алға қарай жүру үшін мына күйді тануымыз керек, иә? Күй қандай бізге ақпарат беріп жатыр деген сияқты. Бағдарламаның басында мен айтқан болатын, мүмкін осы адамдар қазір айттық қой, күйді түсінбей қалды. Құлақ күйін, біздің құлақ күйімізді келтіру үшін әрқайсыңыз қысқа ғана қандай кеңес берер едіңіз. Мысалы, осы бастапқыда күйді қалай түсіну керек дегенде Рүстем сіздің өте бір күшті бір кеңесіңіз болды. Бір күйді, басқа күйлерді, мысалы бір апта бойы мен ешқандай күйді тыңдамай, мүлдем еуропалық, ешқандай мүлдем бір ғана күйді таңдаймын да, әбден тозығы жеткенше қайталап тыңдай беріп, мысалы қараңғыда болады ғой, ұстап көрсең, мына құлағы, мына аяғы деп айта алатындай, ажырататындай күйге жету үшін, бұл маған мысалы сіздің осы кеңесіңіз өте қатты көмектесті. Әрбір иірімін жаттап алып, түсіну керек деген сияқты. Ал осы эпизодтардың ішінде біз әрқашан күйдің аңызын айтатынбыз, иә? Бұл бір қос қанаты сияқты, күйде тек қана орындау емес, оның ар жағында бір контекстті жеткізу керек сияқты. Сондай сияқты бір қандай бір кеңес айта аласыз? Мысалы, келесі жолы бір мысалы әнәс осы жерде бір күй тартып бізге бір месседж жіберіп жатса, мынау уақыт болды дегенді айтып тұр екен ғой дегенді түсінетіндей күймен. Сіздер қалай ойлайсыздар? Қашан біз құлағымызды қайтарамыз, қашан біз күйді түсіне бастаймыз? Осындай бір қысқа кеңестеріңіз болса. Қысқа кеңес. Жалпы алдымен күй тарихын, күй аңызын білу керек. Және де сол кісіге айтқан нәрсені тағы да қайталағым келеді мына көрермендерге. Ол қалай? Сізге мысалы бір күй ұнап қалды делік. Сіз ол күй тауып, қазір енді әртүрлі мүмкіншіліктер бар ғой. Сол күйді өзіңіздің ұялы телефоныңызға ма әлде компьютерға ма қосып қойып, тек сол күйді ғана. Яғни басқа ештеңе тыңдамайсыз. Ол шетел әуені болсын, басқа күй болсын, тек сол бір күйді енді оңай емес. Дегенмен алғашқы бір 5-6 рет күйді сол көргеннен кейін, яғни бойыңызға сіңе бастайды да, сол күйдің ішкі бір сезімдерін табуға болады. Ол мысалы егерде жылдам күй болса, сол жылдам күйдегі ішіндегі айтар ойын мысалы көруге болады. Мысалы аспа шертілетін қоңыр күйлер немесе сол шертпе күйлер болса, мысалы мына арқа жақтың күйлері, ол біраз ішінде айтылмай қалған әңгімелер, мысалы Таласбек ағамыз өте жақсы айтқан тәттімбет күйлері жайында аптығып сөйлеген сияқты. Мысалы жетісудың күйлерінде сіз тәттімбеттің сарындары жоқ, яғни сарын емес, тәттімбеттің характерінен гөрі мына армандау біраз көбірек. Яғни мысалы әр мысалы енді қазір жалпы біз әр адам жан жаққа көшіп кеттік қой, бірақ та өзінің негізгі руына жақын, еліне жақын, ата-бабаның өмір сүрген жеріне жақын бір күйді таңдап алып, сол күйге үңілсеңіз, мысалы бір 10 күн бе екен, бір ай ма екен, кейін
сол күй жайында, сол күйші жайында, сол күйдің аңызы жайында оқысаңыз, сол кезде күйдің ішкі бір формасы, ішкі бір структурасы ашылады. Ол үшін міндетті күйші болу маңызды емес, ғалым болу маңызды емес, тек қана сол күйді танысаңыз, жалпы бір күйді танисыз. Ал бізде қазір қалай? Бір күй ұнайды, сол күйді бір ары кетсе бір 2 рет көреміз де, сол YouTube болсын, содан кейін болды деп өзімізге бір уақытша бір сол 2-3 минуттық шабыт алымызды ал ұмытып кетеміз. Ал егер күйді шын бағалағыңыз келсе, күйді шын танығыңыз келсе, оны сол бір күйді бір апта 10 күн ол машинада болсын, үйде болсын, кешке болсын, түнде болсын, күндіз болсын, таңда болсын, қайта тыңдасаңыз, енді ол оңай емес. Миыңыз бас кезінде қабылдамайды, бірақ та солай эксперимент істеп көрсеңіздер, мен ойымша, сіз мысалы қазір біз 1000 күй бар дейміз, 10 000 күй бар дейміз, бізге қазір сан емес, сапа маңызды. Яғни сіз мысалы бір күйді осында отырғандар әр адам бір күйді өзіне жақын бір күйді тыңдаса, кейін солай осы күй танудағы ғылыми жағында жалпы тыңдармандарда өстіп деңгейін көтеруге болады. Рүстем, мынаның идеясы дұрыс, мынау было сен айтқан, мынау детокс керек та адамға, дыбыстық детокс басында. Сосын шынымен көп тыңдау керек, және де саналы түрде тыңдау керек. Мысалы, осы Рүстемнің YouTube каналы бар, сол жерде біраз күйдің әңгімесі, тарихы кетеді. Шалқар радиода Сәрсенғали Жүзбай хабар жүргізеді, сол жерде күйшілерді сөйлетіп, орындап, демек, контекст білу үшін. Менде де сондай YouTube арна бар, сосын Рүстемде Пәленбай Телеграм арна бар, біреу ақылы, жабық арна, сол жерде жай ғана күйдің тарихын, күйдің өзін бермейді, күйдің тарихын өзін беретін Телеграм арнан қалай аты? Күй арнасы. Оның сыртында Рүстемде жабық арна бар, о жерде күйді талдайды. Күйдің мынау ерімін былай түсінуге болады, мынау былай түсінесіз, былай талдайсыз деп эксперт пікірін айтады. Сондайларды да көбірек тыңдау керек. Сосын мынау күйшілік туралы әдебиетті оқу керек. Мысалы, ең бірінші мен Таласбектің сол Талтүс роман ұсынар едім. Сосын бізде YouTube'да Абай телеарнада, Балапан телеарнада Қоңыр қаз деген 20 ролик цикл болды. О жерде біз әдейі мынандай аңдарға, құстарға арналған күйлерді таңдап 20 күй. Олардың идеясын видеоряд арқылы бердік, қысқа мультфильм арқылы, және күй. Ол біз үшін бір жағы балаларға қазақ күй өнеріне кіріспес беттес, өйткені ондайды түсіну оңайлау, бірінші деңгейде оңайлау түсіну. Екіншіден экологиялық ойлау, табиғатты түсіну, мәдениетімізді түсінуге кіріспес сияқты. Сондай дүниелерді қарап, тыңдап, балалармен бірге қарап, солай жасау керек. Жалпы адам түсіну керек да, бұрынғы заманда әрбір екінші қазақ әнші, әрбір үшінші қазақ домбырашы болды. Қазір енді жағдай басқа, адамда таңдау көп дегенмен осы қазақ боламын деген адам, және де жай ғана қазақ емес, сауатты қазақ боламын, шынайы қазақ боламын деген адам саналы түрде әрекет етіп, кәдімгідей соған уақыт бөліп, күш қуатын жұмсап, сонда солай ғана күйге жете алады. Басқаша жете алмайды, өйткені қазір орта басқа да. Сонда
саналы түрде воля к власти дейді ғой Ницше. Сол сияқты мен кезінде воля к нации деген ұғым жаздым. Демек ұлт болу ол біздің ерігімізге байланысты. Біз шешім қабылдасақ ұлт болайық деп. Сонда біз балаларымызды қазақ мектепке береміз. Өзіміз балаларымызға қазақ кітап әпереміз, соны балаларымызбен бірге оқимыз, қазақша сөйлесеміз тағдасаң. Сон ең сауатты қазақ болу, ол күйді түсіну, сол күйді түсіну үшін балаларым күйді түсінсін деп арнайы соған кәдімгідей әрекет ету. Солай деп ойлаймын. Және де әрине біздің мектеп бағдарламамыз, мысалы Америка болсын, басқа елдерде балалар мектеп бітіргенде музыка сабағы болады ғой, сол жерде кәдімгідей ән үйренеді, кәдімгідей 1, 2, 3 аспап меңгереді мектеп бағдарламасында. Бізде әрине мектеп бағдарламасында мынау музыка бізде де бар ғой, керек емес кітаптар оқиды балалар, түсініксіз бір сабақ. Сол жерде әр бала домбыра меңгеріп шығу керек. Және де сол ада ерке сылқыммен шектелмей, басқа күйлерді меңгеріп шығу керек әрбір қазақ бала. Иә, жақсы айтылып отырған ұсыныстар мамандардың күй насихатына байланысты. Мен ойлаймын, ең үлкен бұл арада проблема жаңағы күй сауаты ғой. Күй сауаты ол тұтас бір қоғамда үзіліп қалды. Ол бүкіл салаларда, семьяларда дәстүрден алыстап кетті біздің күнделікті өмірімізге. Сондықтан да бүкіл тәрбиеге байланысты, ұлттық тәрбиеге байланысты институттардың бәрі қатысу керек болған. Балабақша, мектеп, жанұя, жоғары оқу орындары. Сол баяғыда университеттерде, мектептерде жүргенде сабақтардан бөлек тәрбие шаралары есте қалатын. Мысалы, күйшілермен кездесу, олардың орындаған күйлері, әндері деген қатты есте қалатын. Эстетикалық ләззаты бөлек, ол кәдімгідей адамның музыкалық сауатын, жаңағы күй жағынан несін ашатын. Сондықтан да осындай тәрбие шаралары, мен мына мектептерде өзім балаларым оқиды. Мен ылғи сұраймын, сендерде кімдермен кездесу өткізеді, қалай болады деп. Бір көңілім толмайды. Сабақтар мысалға 11 класс оқитын балаға 18 сабақ па, сондай сабақтармен бір әйтеуір аптығу, әйтеуір бір бет кету. Ана ары қарай айланып қарағанда сол жаңағы тест энті 2 жылдық жаңағы кәдімгі энтіден 100 балл жинаған енді университет мұғаліміміз келеді, сөйлесіп отырамыз. Ең алдыңғы қатарлы буын, бірақ мына осындай әңгіме, өз ойын жеткізу, салыстырмалы талдау, сыни көзқарас, интеллектуалдық нәрселер жоқ. Тіпті қазір интернетті қашып болсаң, әдеби кітапқа уақыттарыңды арнамаңдар деген бір қыз сөйлеп отыр, кеше қарадым. Ол босқа кеткен уақыт. Одан да іскерлік кітаптар оқыңдар, мотивация. Мотивация дегенді мен өзім қанша түсіне алмаймын да, қашанға дейін қандай мотив болуы мүмкін адамның өзінің тұрмыстық ата тегінен келе жатқан ұлттық өзінің бір несінен басқа ұмтылыстарына басқа. Сондан да бұл үлкен проблема. Сонымен де действительно еңбектеріңіз өте жаңағы Зерапай айтқаннан кейін сіздің каналдарыңызға жазыламыз. Сонан кейін өзіміз сауатымызды ашып, сонан кейін барып жаңағы басқа. Сосын жаңағы тойларға байланысты өте жаңағы ойыңыз өте керемет. Соны бір жақсылап жазсаңыз, біз таратар едік жаңағы қай күйдің қай жерде қор болып жүрген, қай әннің. Сондай бір сауат ашу жұмыстарымен келетін сияқты. Сондықтан да мынау енді мына хабар енді керемет енді шынымен ақ. Бұдан маманға сарапшы болып пікір айтқанымыздан өзімізге алғанымыз көп болды деп айтуға болады да. Рахмет. Бұл расында күй өнерін насихаттау, ары қарай жалғастыру ол екі жақты процесс қой. Мен педагогикада мұғалім мен оқушының арасында екі жағын белсенді болғанда жүзеге асады деген сияқты. Бұл жерде тыңдарман мен күйшінің арасындағы байланыс үзіліп қалған. Бүгінгі таңда сол себепті мына Сейтектің сөзі бар ғой, нағыз күйші емес, оны шын түсініп тыңдай білетін адам күйші деп. Сондықтан бұл жақта екі жақта белсенді болу керек. Сол жаңа Рүстемнің айтқандай бір күйді бір апта тыңдау керек. Өте жақсы қосыламын. Қоғамдық жерлерде, автобуста, мысалы күй, білмеймін, мен өз басым естімедім. Кішігірім
тарихын айтып жіберіп күй қойып қойса, адамдардың құлағы үйрене беруші еді. Немесе лифтте де, эстрада, самолетте де қойып жатады ғой. Неге тек эстрада? Кәдімгі аутентикалық орындау берсін дегендей. Сондай кішігірім қадамдармен жайлап келуге болады. Яғни күнделікті өмірге айналдыру. Күй тыңдауды сәнге айналдыру керек, былайша айтқанда. Ол қазір сәнді емес қой деп ойлайды, өзекті емес деп ойлайды. Ал расында ол өзектілігін ешқашан жоймайды. Сол себепті мысалы танымал бір блогерлер болса, қазір тренд дейді ғой, көліктің рулінде кетіп бара жатып, күйді қатты қойып, мінекей осылай тренд салса әрбіреу деймін да, білмеймін енді. Идеялар, ойлар шыға береді ғой, тек жаңағыдай қалау керек, ынта керек. Бүгінгі талқыға қатысқандарыңызға өте көп рахмет, әрқайсыңызға. Тыңдаған адамдарға да рахмет, осында көрермен болып келген адамдарға да рахмет. Енді күйді бірге насихаттайық. Шынында да бағана Зира апамыз айтқандай, бұл месседж басқа ғасырлардан келе жатқан бізге айтылған дүние, бірақ бұл тек қана бір жақты емес, екі жақты байланыс, иә. Демек, сөз болмаса да біз өзіміздің дүниетанымымызды, өзіміздің қиялымызды қосып, біз де жауап бере аламыз бұл күйге, ата бабамызға. Және де осы жауабымыз қазіргі енді әлеуметтік желіде айтылады ғой, біздің мобилді жауабымыз болуы мүмкін. Сондықтан лүпіл басып, шейр жасап, коммент жазып, сізде осы командаға өзіңіздің месседжіңізді жібере аласыз. Көп рахмет. Құлақ күй арнасына Инстаграмда, ТикТокта және осы ютубте жазылып қолдау көрсетіп қойыңыздар. Сау, саламатта болыңыздар.